ақ жауын күйінің авторы секен тұрысбек әсем әнмен тәтті күйдің құлақтарынан кіріп бойдалар қылсым табиғатын бар болмысымен сезіне білген хәкім абай құдіретінің эстетикалық мәні мен қуатын терең пайымдап ақылды сөзіндей ойлы күйді тыңдағанда көңілдің өсері бар деген еді шебер туған өнер туындысы кез келген ет жүректі пендені елен еткізері хақ сонау бір мың жылдардың жуан ортасында кейіннен таныла бастаған күйші композитор секен тұрысбектің көңіл толқыны еңкейген кәріден емпектеген балаға дейін құлақ тұрып тыңдай қалатыны күйге айналған еді бұдан кейін іле шала туған боздақ өкініш бесік күйі аруана ақжауын сияқты күйлерінің әсері көңіл толқынынан бірде бір кем соққан жоқ секен шығар машылығы ет жүректі пенденің алпыс екі тамырын иітіп денеге жан қаныңды қыздырып жүрегіңді тербейді демалдырады қазіргі уақытта секен шығармашылығы шеке орындаушылықтан асып әуелі 1990 жылдардан бастап өзі қолға алған секеннің саз отауынан ақ жауын ансамбліне ұласты мұның бәрі оп оңай қаз өзі түсе қалған жоқ бұл талмай еңбек етудің ұзақ жылғы ізденістің қабілетті жастарды манына жинап ерінбей үйретудің нәтижесінде жүзеге асқан абыройлы іс Секенің саз отау осы ғасыр басында отыз шақты адамнан тұратын құрамымен алматыдан астанаға бір қоныс аударып әуелі гумелев атындағы еуразия университетінің жанында болып кейіннен президенттің мәдениет орталығына ауысады осылайша құрманғазы отырар сазы сияқты академиялық оркестрлерден кейін ақжауын мемлекеттік камералық шағын оркестрінің негізін қалады ақ жауын оркестрі алғаш құрылған кезден бастап 14 облыста аралып қытай жапония франция германия моңғолия қытайдағы ішкі моңғолия және жақын шетелдерде концерт берген секен тұрсысбектің әсіресе токио мен үрімжіге барған сапары есте қалған әр күйді ойнар алдында шығу тарихын айтып отыратын секен көңілді толқынына келгенде сәл бөгеліп дағдарып қалғанда сол тұстағы қазақстан халқы ансамблеясы төрағасының орынбасары топ жетекшісі жұматай әлиұлы дереу микрофоны жұлып алып семей невада хиросима нагасаки деп хабарлап жіберіпті ешқандай аудармасыз жеткізілген осы сөзден кейін көңіл толқынына тебіренген жапондар жылап отырып күйді екінші рет орындатқан екен бұл көкірегінің көзі құлағының санлауы бар адамға аударманы қажет етпейтін күйдің ғажайып құдіреті ал үрімжіге барғанда қытайлардың сақын сакын деп айғайлап орындарынан тұрып қошемет көрсеткені сонша әрбір күйді қайталап ойнауға тура келіпті мұны сол өлкеде қандас бауырларымыз әлі күнге дейін жырғып айтады қазіргі уақытта үрімжіге қытайша қазақша берілетін ауа райы мәліметінде экраннан тыс яғни фонда секеннің ақжауын күйі орындалып тұрады екен ақ авторын білмесе де қорқыт заманынан келе жатқан күй сарынның тылсым құпиясына бой алдырғаны байқалады тіпті домбыраны телесериалдарына да енгізе бастапты аспан тұтастай бір ғана қонарқай түске еніп арасында күн шуағы жылтырлап жылт еткенімен сібірлеп тоқтамай жауып тұрып алатыны ақ мен адам көңілінің үндесуі қу тіршіліктің күнделікті күйуенінен шайылуы көңілдің ағаруы жанның тазаруы аспан мен жердің рухтың тілдесуі кеңістіктің тұйықтағы міне бұл секен әкелген жаналық бұл құлақпен есту арқылы ғана түйсінетін күйдегі психологиялық параллелизм ақжауын оркестрі қазақтың атақты күйші композиторларының шығармаларында шебер орындаумен ерекшеленеді мысалы құрманғазы дина тәттімбеттен бастап нұрғиса төлеген кенжебек мағуия мәлгаждар сияқты өнер тарландарының шығармаларын тыңдаудың өзі бір ғанибет секен әндерінің өзі бір төбе айталық отаным қазақстаным асыл ана ерке құсым қоңыр жел шағала тарбағатай өсиет бауырым сонау күн аяулы арман дүние айқай заман қос жұлдызым аққу сазық қарлығашым қоңыр қас көктемім менің көктемім әндерімен мен бір жұмбақ адаммын романсы аяқталады бәрі де жанымның тәтті өмір сияқты толғаулары жұртшылыққа кеңінен таныс ұлттық музыка арнасында секен салған алтын сарай уақыт жылжыған сайын биіктеп жарқырай түсетіндігінде шек жоқ